армысыздар, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісімен Айман Болатқызы. Бүгін біздің студиямызға Құдайберген Жұманов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің Кемал театр студиясының көркемдік жетекшісі Елтай Тамабайұлы Кемал келіп отыр. Елтай Тамабайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Өзіңіз жалпы әрдайым айтып отырамыз, біздің облысымызда, өңірімізде мынау жастардың шығармашылығын баулып жүрген азаматтардың бірісіз. Осы істі қолға алып, оған дәлел әрине Кемал театры ашылғанына көп бола қойған жоқ. Сонда да бірталай фестивальдерге қатысып үлгердіңіздер. Мына студент жастар қазір сондай бір қызығушылықпен осы іспен айналысып кеткен екен. Өзіңіз де айтып отырсыз, тіпті олар жаңағы үйлеріне тарқамастан жаңағы сахнада түнеуге әзір деп жоспар көп әрине. Сол жоспарлармен бөлісе отырсаңыз, кездеспегелі көп болды. Әңгімені жалғай отырсаңыз, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет көп. Енді бұл студия енді балалар каникулға кетіп қалғаннан кейін үш ай әрине Ақтөбеде қалғандар бәріміз сол жиналып Айбек Бақтыбаев деген жігіттің бейнебаянын жасадық. Қаламызда өтіп жатқан облыстық деңгейдегі аудандық мәдени шаралардың барлығына біздің студияның балалары жаңағы жүргізуші ретінде де жалпы қандай мерекелік шаралар бар, біздің балалар шүкір барлығына қазір атсалысып жатыр, қатынасып жатыр. Енді осы 42 айынан бастап Атыраудағы, Ақтаудағы, басқа облыстардағы біздің студияның қыз жігіттері келіп, қазір енді дайындық үстіндеміз, репетиция үстіндеміз. Өзіміздің ең бірінші қойған қойылым «Алғашқы махаббат» өзіңіз жаңағына фестивальде қатынасып жүлдеге ие болған. Соны енді осы сәтті пайдаланып, барлық мектеп ұжымына, мектеп басшыларына, жалпы студент жастарға арнайы сондай тақырып қой негізінде. Жаңағы келем, көреміз. Өзекті мәселе қозғалады бұл әрине. Өзекті мәселе деп айтуға енді мықты соншалықты болмас, бірақ та жастардың көруге қызықтыратын тақырып. Сондықтан да әлде де қуантамыз деп ойлаймыз, негізінен қазір қайтадан басымыз жиналып, қайтадан дайындық үстіндеміз. Одан басқа ертегіге дайындалып жатырмыз. Тағы да бір қойылымды алып бұйырса, желтоқсан айында болатын бағымызды сынап көрек деп тұрмыз, құласаң нардан құла дейді ғой. Кәсіби театрлардың ортасында өтетін фестивальға дайындық бастағымыз келіп тұр. Бұрын мысалға осыдан 5-6 жыл бұрын, 10 жыл бұрын көз алдыңызға былай ойластырып көріңізші, елестетіп. Мысалға театрға адам келмейді, бірдеңе жасайық десек, спонсор ешкім демеуші деген жоқ деген әңгімені көп айтатын едік. Қазір енді шүкір мүмкін ол облыстың бірінші басшысына байланысты мекен, әлде қазіргі мына адамдардың көзқарасы өзгерді мекен, әлде жастардың қызығушылығы артты мекен, жалпы театр деген киелі шаңырақ. Тұрмыстың түйткілдерінен босадық, қазір мәдениетке бет бұрып жатырған. Мүмкін сондайда адамдардың әлеуметтік мәселелері мүмкін қазір жақсы шығар енді. Сол себепті қазір біздің студиямызды енді атын жөнін айтпай қояйын. Демеуші боламыз деп үлкен қаржылай көмек қолымыз созып отыр. Соның өзі біз үшін үлкен қуаныш. Әрине, сонымен қатар жоғары оқу орны, Құдайберген Жұманов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің басшысы, соның ішінде ең бірінші басшысы профессор Кенжеғали Кенжебаевқа біздің әлі күнге шейін алғысымыз зор. Енді бұл студенттер театры қазір қанша жастар? Енді былтыр қабылданғанда 28 бала қабылданғанбыз. Қазір енді 24 баланың шектелдік. Биыл бірінші курсқа қабылданған студенттердің арасынан? Бірінші курстан қабылдаған студенттердің арасынан көп өтініш берушілер, бірақ әлі қабылдай қойған жоқпыз. Неге десең, мен ойлағам ғой, енді мүмкін студия жартысы кетіп қалар. Жоқ, бәрі патриот кетпейді. Екі баламыз грантқа фестивальде жеңген жүлдесі бойынша қазір Астанада өнер университетіне ақысыз түрде деп айтылады. Ақысыз білім алуда, соған түсті екі баламыз. Сосын екі қыз бала енді өздерінің өтініші бойынша енді рұқсат сұрады, бірақ та олармен әлі түбегейлі қоштасқан жоқпыз, бірақ өздерінің бір уақытша. Қалған енді қаншама мысалы интернет желісі болсын, көптеген мысалы телефонға болсын, жастар маза бермейді, қашан қабылдайсыз деп бір жаңа ойлап қойып, орын босайма деп күтіп жүрген. Орын босайма деп, тіпті студиямызға келіп көзімен көріп кетіп жатқан жастарымыз бар.
Сондықтан да мен жастарға мен өз басым қатты ризамын. Бұл енді театр студия ғой, ал жастар театрын ашу сіздің армандарыңыздың бір екенін білеміз. Армандарымның негізгісі осы Ақтөбеден жастар театрын ашсақ деген үлкен менің арманым. Неге десең, бұрында да айтып жүрім, қазір Ақтөбе халқының саны өсті. Неге десең, қаламыздың көркі өзіңіз биік-биік заңғар үйлерімізден де байқауға болады. Қаншама мысалға шағын аудандар қосылып жатыр. Қаншама мысалға мектеп орындары, бала бақша тіпті қуанасың шын айтқан кезде. Сондықтан да адамдардың да саны көбейді. Жалғыз бір театр оның ішінде үш труппа белгілі бір мысалға қойылған жоспар бойынша жұмыс жасайтын болғандықтан мысалға жастардың көремдегенін көре алмауы мүмкін мысалға. Иә, жастардың үнімен сәйкес келмей қалуы мүмкін мысалға. Кеше ғана мысалға жаңағы драм театрда есігімді қаққан кім деген мына қазіргі діни экстремистік мәселелерге байланысты спектакль қойылды ғой мысалға. Вот сол сияқты мысалға өте керемет өтті ол спектакль. Шынымен де адам сол спектакльді көрген кезде анау миында, санасында стоп, тоқта, мен не ойлап жүрім, мен қандай сайт қарап жүрім, мен қандай нәрсе жасап жүрім деп ойлануға өте үлкен спектакль. Сондықтан да енді дегенмен де ол кішкене мынау жастарға, балалардың көзқарасына әрине ауыр спектакль, бірақ біздің студиямыз бізде көбісі комедия жанры, махаббат деген сияқты, поэзия, би, ән, музыка деген сияқты адамды бір анау алыстағы арманға жетелейтін студия деп ойлаймын өз басым. Әрине, біз енді мынау жергілікті билік басында отырғандарға құлақ қағыс қылып қояйық. Жастар театры әрине керек. Бір қалаға, енді біз миллион тұрғыны бар қала боламыз деп соған ұмтылып жатырмыз. Әрине, бір жастар театр қажет дейсіз. Өзіңіз бас режиссерсіз Тахауақтану атындағы облыстық драма театрының. Қазір жалпы біздің облысымызда осы театр төңірегіндегі жаңалықтар біз күтетін. Білсе отырсаңыз. Иә, енді кеше ғана өзіңіз білесіз, республикалық театр фестивалі өтті, көптеген спектакльдер келді, ол туралы да айтылды, жағы осында студия келіп. Дегенмен де мен өзім көзқарасын білдіре кетейін. Шынымен де енді сапасы өте жоғары, деңгей өте биік спектакльдер болды. Фестивальдің жаңағы қалыбына келмейтіндей де спектакльдер қойылды. Оның барлығын көргеннен кейін жаңағы түйсінесің ғой. Соның ішінде енді өзіме қатты бір ерекше формада, ерекше стильде кәдімгі режиссерский жаңағы қолтаңбасы бар режиссер Якутскіден Сергей Потаповтың Қалибек Қуанышбаев атындағы музыкалық академиялық театрға қойылған шие, яғни Чеховты, менің көңілімнен өте керемет. Сол себепті, сондықтан да ана Нұрғанат Жақыпбайдың Астанадағы жастар театры бар. Біздің балалар деген патриот қалмайды бүткіл театр фестивальдерінен. Сол Дәурен Серғазин, жастар театрының қазіргі әділ, Ахмет, соларды үлгі тұтады, идеал көреді мысалға. Керемет емес пе? Елтай Тұрғанбайұлы, өкінішке орай біздің уақытымыз бір ақ тұтам, сондықтан соңғы мынау бізге қонақтар келе жатыр дедіңіз, сол жөнінде айтып өтсе. Ғабит Мүсірепов атындағы жастар, жасөспірімдер театры біздің 29 қазаннан бастап, 29 қыркүйектен бастап 3 қазан аралығында келеді, соның ішінде өте қызықты қойылымдар бар. Ақтөбе шаһарын театрда келіп көрулеріңізді шақырамыз. Әрине, ол уақытта да сіздерді мүмкін студиямыздан қонақ ретінде тағы бір мәрте көріп, бұл жаңалықты да өз ауыздарыңыздан ести жатармыз. Бүгін студиямызға келіп, осындай жақсы әңгіме өрбіткеніңізге үлкен алғысымыз шексіз. Еңбегіңізге жеміс тілейміз, келіп тұрыңыз, есігіміз әрдайым ашық. Көп-көп рахмет. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Біздің студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап берген Елтай Тамабайұлы Кемал, Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университет жанындағы Кемал театр студиясының көркемдік жетекшісі. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.